Геннадий Головкин, Сауль Альварес пен жекпе-жекте 4-ші раундта жеңіске жетуі мүмкін. Былғар қолғап шеберінің алғашқы жаттықтырушысы Виктор Дмитриев осындай болжам жасап отыр. Төрткіл дүние көз тіккен тарихи жекпе-жектің қарсаңында тілшіміз Руслан Нұрланұлы Геннаның жанкүйерлерімен кездесті. Кәсіпқой бокстан әлем чемпионы Геннадий Головкин өзі туып өскен майқұдықтағы дене шынықтыру және сауықтыру орталығынан талай чемпиондардың түлеп ұшатынына сенім артып, мына былғары қолғапқа қолтаңбасын қалдырған болатын. Ал бұл жолы Сауль Альвареспен болатын жекпе-жек қарсаңында барша қазақстандықтар Геннаның өзіне сенім артып отыр. Серікжанның Геннадий Головкин атындағы дене шынықтыру және сауықтыру кешеніндегі бокс үйірмесіне қатысып жүргеніне 2 жылдан асты. Болашақта чемпион болуды армандайды. Гена мен Сауль Альварес арасындағы жекпе-жек болатын күнді Серікжан мен осындағы барлық бала асыға күтіп жүр. Гена мен Альваресінің арасында Геннадий Головкин жеңеді деп ойлаймын. Біз оған енді сенім артамыз. Жеңуіне 90% Головкин, 90%. Геннадий Головкин жеңеді деп бәрі солай айтады. Маған Геннадий Головкин ұнайды. Техникасы, ударлары, күнде көрдім бойларын. Шаршы алаңда шашасына шаң жықпаған Геннаға бұл жолы барынша жинақылық қажет болатынын алғашқы жаттықтырушысы Виктор Дмитриев те сезеді. Білікті бапкер бала күнінен өзі тәрбиелеген чемпионның әр жекпе-жегін теледидар алдында жалғыз отырып тамашаласам ғана өзімді жайлы сезінем дейді. Жекпе-жек өте тартысты өтеді, бірақ тең түсу болмайды. Менің ойымша Гена 4-ші раундта мәселені шешіп тастайтын шығар. Оның бұған барлық жағынан тәжірибесі жетеді. Дегенмен сақ болғаны да дұрыс. Геннадийді қазір жасы біраз қайтып қалды. Альварес болса 9 жас одан кіші. Сондықтан бұл өтетін жекпе-жек өте тартысты өтеді деп ойлаймын. Айқын басықпен ешкім жеңбейді деп ойлаймын. Сондықтан екеуі де қазір бір-бірін біліп алды жақсы. Қатты дайындалып жатыр. Мүмкін 12 раунд бойы тағы жекпе-жек созылатын шығар 12 раундқа дейін. Бүгінде Гена кәсіпқой бокстың 4 нұсқасы бойынша әлем чемпионы. Шағын елді мекеннен шығып әлемді мойындатқан даңқты спортшы биіктерді бағындыру үшін талмай еңбектенді, көп тер төкті. Дәл осы жекпе-жекте де ел мерейін асқақтатарына сенім мол. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.